16 жаска дейинги көрөрмендерге ата-аналар менен бирге көрүүгө сунулган. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде маңызды мәселе. Бағдарламамыздың бүгінгі тақырыбы шаңырақ шайқалмасын десеңіз деп аталады. Яғни бүгін біз сіздермен отбасындағы жанжал кикілжіңді тілге тиек етеміз. Тікелей эфиріміздің бүгінгі қонақтары Нұр Мүбарак университеті тәрбие және дін істері бөлімінің меңгерушісі Оралхан Рахматбекұлы және ақын Қазақстан жазушылар одағының мүшесі Мұратхан Шоған. Ассаламу алейкум. Студиямызға қош келдіңіздер. Оралхан мырза, әуелі сұрақты өзіңізден бастайық. Бағана айтып атыңыз ғой, отбасы кекілжің деп. Қазақта жақсы сөз бар. Үйде бір күн ұрыс болса, 40 күн береке қашады дейді. Енді осы әсіресе отбасындағы ұрыс жанжалдың түбірі қаяқта жатыр? Себеп-салдарына тоқталсақ әуелі. Аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Оның сүйікті елшісі пайғамбарымызға Алланың салауаты мен сәлемі болсын. Кеш жарық, Алла тағала баршамыздың отбасымызға береке берсін, арысымыздан айырмасын. Бұл енді әр шаңырақта әртүрлі болады. Біреу жұмыссыздықтан болса, біреулер тоңып секіреді, тойып секіреді, әртүрлі ғой енді. Бірақ жалпы ортақ дүние бұл ұрыс жанжалдың, ол ашудан келіп шығады. Ал енді хадистерге де қарап отырсақ, адамды ашуландыратын, тіпті мына қазақта жыным келді деген сөз бар. Жынданып кеттім дейді. Бұл не үшін? Аш-шайтану кәне мен әл-джин дейді. Шайтан ол жыннан еді түбі. Яғни соның келтіретіні бұл нәрсені. Пайғамбарымыз бекерден бекерге дәрет алсын демейді ғой. Ашуланған адамға. Неге? Себебі ол шайтаннан келетін нәрсе. Шайтан оттан жаралған, оны сөндіретін су. Тағы бір адамның қатты ашуланып тұрғанын көрген кезде мен бір сөз білем дейді. Егер осы кісі сол сөзді айтса, мына халінен арылар еді дейді. Сонда айтқан сөзі ауду биллахи мина шайтанир раджим. Демек ашуды келтіретін жаңағы жыным келді деген сөз соның бәрі түбірі барып сол шайтанға тіреледі. Енді әркімдікі әртүрлі болады әрине, жаңа айтып кеттік. Кейбір отбасыларда еркек үйде жата бергеннен кейін де әйелдің жаңағы айқайына болады. Кейбір керісінше жұмыс көп істейді, үйге келеді. Мен шаршап келдім ғой, бала шағаң қамы деп жүрмін, үйге келгенде мен қас қабама қарамайды дейді. Оның ар жағынан оның сыбырлайтыны құлағына сыбырлап тұрады. Күнімен үйде жоқ, саған көңіл бөлмейді. Себеп салдары көп, бірақ ортақ дүние барлығына ашудың келуі сол шайтаннан. Шайтан жаман ой салады. Адам дереу ашу келген кезде маған бұны келтіріп тұрған кім? Соған үңілу керек. Ал олай болса, ол менің досым ба, дұшпаным ба, кім? Кеңесшім ба, әлде менің қарсыласым ба? Адам, яғни түйткілі шешетін жағын қарастыруға тырысуымыз керек. Бәрекелді. Адамның нәпсісіне қоса шайтан жаңадай күш салған кезде жаңадай болады десеңші. Әлгі бір ғалым айтқан екен ғой, шайтан деген әркімнің ұрыстыруға немесе тозаққа алып кетуге мынандай шахматный қадамдарды ойлап қойған дейді. Сол қадамдарды алдын алып шайтанның бізге жасап қойған қадамдарын алдын алып онымен ойнау дейді бұл өмір деген. Яғни сондай қиындық қой енді. Ал енді Мұратхан аға, келесі сұрақ өзіңізде. Әлгі абай атамыздың сөзі бар, алла ішіңді айтқызбай біледі ойлап пендесіне қастықпен кінә қойма, распенен таласпа, мүмін болсаң ойлан айттым бауырым кінә қойма дейді ғой. Енді мына адамның осы жерден түсінуге болады, адамдар өзі кінәратшыл, кінәмшіл, кірбияз келетін бір қасиеттері болады. Ажырасып кеткен көп отбасын қарасаңыз, ар жағында ажырасып кеткенде өкініп отқан адамдар аз, бірін бірін кінәлап отырады. Енді адам анадан кінә іздесе, мынадан іздесе ешқашан бітім болмайды ғой енді. Осы қасиет өзі адамнан туа бітетін нәрсе ма, табиғатынан, жоқ әлде былай жүре қалыптасқан нәрсе ма, немесе бұдан қалай арылуға болады, қандай ақыл кеңес айтар едіңіз? Енді жалпы адамның жаратылысы әртүрлі, әртүрлі анау қазақта айтады ғой. Бір жақсы сөз бар, сүтпен сіңген мінез сүйекпен кетеді деп жатады. Ондай адамдар да бар, жалпы мінезі әртүрлі болады адам баласының. Бірақ десе де адамның бойында жаңағы ізгілік сезімі де өмір сүреді қатар, сосын жаңағы қатыгездік, жаңағы ақыл мен ашудың несінен тұрады ғой өзі адам.
тұтас болмыса адамның рухы. Сол кезденде біз адамдар негізі өзінің жаңа ізгілік сезімін тәрбиелеуге күшейтіп дамытуға, күшейтуге, иә, соны қуаттетуге талпынатын болса, онда бұл жерде береке болар еді. Көп жағдайда бұл адамдардың мен деген несі болады, өз әр адамның мені болады. Әр кімде мен күшті болса, сол жаңағы қатесін танымайтұғын, қатесіне жаңағы қарсылы сөз айтқанда, ол қате бола тұра, өзі біле тұра, өзінің менін төмен түсіргісі келмейді. Осы жағдайдан барып, жаңағы ұрыс керіс өршіп не болады. Негізінен енді мен ойлаймын, ол тәрбиемен, ақырын түсіністікпен жаңағы өз менін төмен түсіріп, жаңағы ізгілік сезімдерін жоғарылатып, соны өсірсе, ол енді жаңағыдай семья тату тәтті жемісті бір отбасы болады деп ойлаймын. Бәрекелді, бәрекелді. Расында да мына жаңағы ағамыздың айтқанына қарап отырсаң, адамның бойындағы кейбір дүниелер туа біткеннен келеді дейді. Құранда Алла тағала адамның жаратылысын айтады да, сонда топырақтан жараттық дейді. Аха. Енді топыраққа үңілетін болсақ, дәнді дақыл бір нәрсе өнім алғың келсе, оған еңбек етуің керек. Ал арам шөп өздігінен өсіп шыға береді. Ешбір жаман қылықты үйрететін медресе жоқ, мектеп жоқ, балабақша жоқ, университет жоқ, қопсып шыға береді. Бұл табиғатымыз әу баста бар ғой, топырақтан жаралдық қой. Бар. Арам шөп өздігінен өсіп шығады. Сен ана өнімді алуың үшін не істейсің? Дәрі шашасын, ананы шабасын, еңбек етесің өнімді сақтау үшін. Еңбе. Сол үшін де жаңа айтқандай, шынды да адамилік қасиеттерді ұстап отыру, оған үнемі еңбек керек оған. Мен болды бір реттелдім, жоқ, өлгенше. Өлгенше. Тамам, керемет мысал болды. Әлгі бір кісі айтады ғой, мына кеш үйленудің бір зардабы да осы екен. Мысалға жаңа мен деп атымыз, басқа болдым. Адам кеш үйленген сайын өзі қалыптасып қалады ғой. Жас шыбық тез иілгіш келеді, көнбіс келеді, бір-біріне адам үйреніп кетеді ғой. Есеп жүре бастайды да, ол адам жасыл ойған сайын. Есейген адамдар қатайып қалады дегенде, бір-біріне жаңа мені пайда болып, басқасы пайда болып, тұлғамын деп, не үшін мен кішірейім керек дегендей, ар жағында мәселелер пайда болады деген ғой. Енді Оралхан мырза, келесі сұрақ, өзі сұрақ өзі соған ұйысып келе жатыр бағдарламада. Ерлі зайыптылардың арасын езгеткен түседі дейді қазақ. Көп жағдайда осы екі жақтың әке шешесінің ортаға түсуі, немесе жаңа қызына бір алғашқы кемшілігін айтып атқан кезде өзінің мына жақтағы барлап қой деп айта алмай, жаңа қызым қой деп қайта шешесі ары қарай қосатыңдап жататын жағдайлар болады. Сөйтіп арты қалай ол екі ортаға түскенін білмей қалады ғой адамдар. Болмаса бөтен адамдардың ортаға түсуі де болады. Осы қаншалықты дұрыс емес шариғатымызда, бұның несі күнәсі қандай ауыр, осыған айтып өтсеңіз. Шариғатымызда екеуінің арасына түсуге қатысты ең соңғы сәтте ажырасатын кезде деп келеді Құран Кәрімде. Егер екеуі ажырасатын болса, онда екі тараптан бір-бір үкім айтатын адам шықсын дейді. Жай адам емес. Иә. Енді ол жерде кім? Ата ана дейтін болсаң, ол әрине өз баласына жанашайды. Мына Алла тағала қоянды жанашыр қылды да, баламды қасқыр жеп қояды деп қорыққаннан өз жеп қояды деген. Ойбай, жаман екен. Енді жылан қарын ашқанда жеп қоясыла деген. Өз баласын. Алла тағала адамға ортақ қып берді. Кез келгенде ашуланып ұрсып та аласың, жақсы көресің де. Ортақ қылды. Бірақ кейбір аналар, кейбір әкелер жаңағы қоян секілді өсірмей қояды. Жұрттан қорқып, оны керісінше оған жаным ашиды деп жанашырлықтан жасап атырмын дейді ғой, бәрі де болса да. Бір болған жайт мынау, жақсы дүниесі де бар, жағдайы да бар, үйленді, екі ай болды ажырасайын деп тұр. Өзім некесін қиған, келді. Біз енді сол енді имамдық дін саласында болғаннан кейін келеді ғой. Содан не жетпейді, бәрі жақсы. Сондағысы жаңа бір болмашы дүние болған, араға түскен. Келіннің анасы жанашырлықпен түсіп қойған. Содан анау кетчікет, анау әлден алып кештедім. Төрт баламен бір бөлмелі общежитияда тұрамын. Көрсін. Адам сәл қарау керек қой жан жаққа. Сол ойлаймын, кейде өзінен төменде де қарау керек. Сондай жерлерге бару керек.
тәрбиелеу керек ол алғаннан кейін. Шешесі сөйтіп айтты екен деп жібере бер, салу да дұрыс емес. Енді жаңа шариғат жағынан дедіңіз ғой, ол Аллах Тағала ең соңғы сәтте ажырасайын деп атқан кезде, оған дейінгі сәтте қазақ адам айтады, есі кеткен түседі дейді. Араға түсудің керек жоқ, себебі уақыт емші деген қазақтың жақсы бір сөзі бар. Иә, ол жәннатты құрбаланмаймыз біз бұна дүниеде, қанша қаласақ та. Өмір бұл, болады. Келіспеушіліктер болады. Әл-Фараби аңсап кетті ғой жаңа. Мәдинатул фадила дейді, сондай бір қала құрмақшы болды өзінше. Тек ізгілер тұрса, ол мүмкін емес мына дүниеде. Сол үшін ол отбасы болғаннан кейін ыдысты аяқ сыңғырламай тұрмайды, болады. Сол сәтте уақыт беру керек. Шамалы уақыт өтсе, басылады ол нәрсе. Бәрекелді, бәрекелді. Әлгі бір күні Фатиманың үйіне барса, Али жоқ дейді үйде. Сол кезде пайғамбарымыз жаңағы хадисте келеді ғой, сұрамағанда екен ғой, неғып ұрсыңдар депші хадисте. Сұрамаған деген, татуласаңдаршы деп айтты дейді, соған қарағанда өз араласпаған жақсы дейсіз ғой. Енді бізге алғашқы хабарласқан телекөрерменіміз бар екен, қабылдап жіберейік. Ассалаумағалейкум, қайдан хабарласып тұрсыз? Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Бүгінгі тамаша эфир болып жатыр. Шаңырақтың сайқалмауы деген тақырып өте керемет екен. Қонақтарымызда жаңағы әдемі керемет дүние. Енді сұрағым, жалпы мынандай дүниелер бар да көп кездесетін. Ажырасу, жаңа талақ берді деп жатады. Енді жаңа біздің қазақта бір сөз бар ғой. Қыз кезінде бәрі жақсы, жаңасы қайдан шығады. Енді үйленбей тұрған кезде, сөйлесіп жүрген кезде барлығы тамаша сияқты, одан артық адам жоқ сияқты көрінеді. Ал үйленіп ортада бала болғаннан кейін, жаңа үйленіп алғаннан кейін, жаңа некеден кейін ашылады ғой өзі адамның сыры. Сол сыры ашылғаннан кейін бір бірін енді таныған кезде енді маған ол ұнамайды деп талай адам ажырасып кетіп жатады. Ал енді осы кезде ортада бала бар, баланың тағдырын ойлап, немесе күйеуіне әйел соған шыдап, өмір бақи сонымен тұруға бекінетін болса, шаңырақтың сайқалмауын сақтағысы келіп, Алланың разылығы үшін жаңа қаламы тұрса да, өзін қинап соған көнсе, балаларының тағдырын ойласа, ондай адамға қандай сый беріледі екен? Жалпы оған байланысты аят, хадис бар ма екен, соны білгім келген еді. Бәрекелді, тамаша, бір жақсы досым бар, дәл сондай жағдайда жүрді. Рахмет. Балаларын ойлайды. Ажырасайын десе балалар бар, ажыраспайын десе жаңа көңілінде андай мәселелер пайда болды. Енді шында да айтып отыр, қыз кезінде жақсы еді дегендей. Осы мәселеде қарап отырсаңыз, Алланың жаратқан жаратылысында мін болмайды негізі. Оны Құдай Тағала мінсіз қып жаратқан еді. Сен алдың ба? Некен қиып алған екен, арғыры сенің жауапкершілігіңді. Оны сен реттеуің керек. Саған байланысты. Неге оның ата-анасы сұралмайды? Сен сұраласың қиметтің. Тіпті ол тұрмысқа шыққанша ата-анасына қарау міндетті болатын болса, тұрмысқа шыққан екен ата-анасына сенің рұқсатың арқылы қаралады. Сондай саған не беріліп қойды? Жауапкершілік. Жауапкершілік бір жағынан, екінші жағынан жаңағы полномочия дейді ғой. Иә, иә. Сенің міндетің жоғарылады. Міндетің жоғарылады. Иә, сенің рұқсатыңсыз ата-анасына да тіпті барамайды. Бара алмайды. Демек, оны тәрбиелеу, оны ары қарай реттеу сіздің міндетіңізде. Сол үшін ер адам көбінесе түзеліп реттелетін болса, ол әйелінің мінезіне әсер етпей қоймайды. Түнгі тахаджудыңды арттыр, құлшылығыңды күшейт. Бір жыл, екі жыл реттеледі, жөнге келеді. Тектілік тұқым қуат дейді ғой бәрібір. Ата-анасы жаман болса, басқа болса, ол Хинд деген әйел бар еді. Әбу Суфьянның әйелі. Хамзаның ішін жарып, бауырын жеген тас жүрек әйел еді. Бірақ исламға келгеннен кейін өмірі өзгерді ғой. Сол үшін ол өзгермейтін дүние жоқ, өзгереді. Шыдау керек, бәрекелді. Бауырымыз сол қадамынан қайтпасын. Балдар үшін сабыр етсе, өмір өзі қамшының сабындай қысқа ғана ғой енді. Көбісі мынадай нәрсе, мен сонда өзім үшін қашан өмір сүремін дейді. Өлмей қалмаймыз бәріміз, кетеміз. Бірақ жаңағы балдардың көз жасы соны ойлап сабыр ететін болса, бір ғалымның үйіне шәкірттері келген екен. Әйелі жағы ғалымды менсінбейді, жерден алып жерге салады. Шәкірттері көз шығып кеткен ғой, ұстаз, жіберсеңізші мынан, берейік сізге қыздай қылып. Сонда айтқан екен, ей, бұл тағы біреудің сорын қайнатады ғой. Мен шыдай салайын. Одан да тағы біреуді қинайды ғой, барып мен шыдай салайын деген екен. Міне сабырлық. Сол үшін шыдайсыз ба, Алла Тағаланың сізге беретіні мол.
егер тіпті оның алдында ол истихара оқып жаңағы бұл кісінің маған қайыры қайырлы емесі деген сұраған болса мысалға деймін да, онда осы кісіге сабыр ету оның тағдырында қайырлы болып тұр ғой, көрдіңіз бе? Ол бір оның артында үлкен сауап, әлгі Айша анамыз әлгі бір ашу мінезі жаман күңі қайтыс болғанда жылапты ғой, маған жәннаттың есігі жабылып қалды деп, сол сияқты ғой. Бәрекелді, тамаша. Сонымен сөзіңізді қорыта келгенде, әлгі бақша гүлдену үшін бағбан керемет болу керек қой. Бәрекелді. Ал енді Мұхтархан аға, мынандай сұрақ, әлгі Мұхтар әуезовтің мынандай керемет сөзі бар ғой, құл өтпестей татулықты бір ашуға сатпас болар дейді. Осы жаңағы орекең басында айтып кетті ғой, ашу деп жатырмыз. Осы ашудың алып келмейтін нәрсесі жоқ. Ашу болған жерде даналық та жоқ, тұнық ой да жоқ, дұрыс шешім де жоқ деп атамыз. Осы ашудың зияны қандай, одан қалай арыламыз? Өзіңіз әке ретінде немесе жар ретінде үйде ашуланасыз ба, немесе ашуыңызды қалай жеңесіз деген сияқты мәселе, немесе әйеліңіз ол сіз ашуланған кезде қандай қарым қатынас жасайсыз деген сияқты. Енді жалпы ашу дұшпан ақыл дос дейді ғой. Ол ашу дұшпан ашуды баса білу керек. Өйткені мына ұрыс бар жерде ырыс болмайды. Мысалы адам баласы ол қателеспей тұрмайды. Кешірімшіл болу керек. Кешірім сұрай білмеген адам да ақылды адам емес, кешіре білмеген адам да ақылды адам емес. Сондықтан жаңағы егер шын мәнінде өзін кімде кім әйел ақылды санай ма, онда кешірім сұрай білсін. Ер адам өзін ақылды санай ма, кешірім сұрай білсін. Ал енді қарсы жағы өзін ақылды санай ма, онда кешіре білсін. Бұл дүниеде жаңағы тек қана мынау ашу оза адам баласына зиян жеткізеді. Не себепті? Мысалы біз кейде қатты айтып, айғайлап, ашуланып айтсақ бір сөздерді, сол кезде бірі біздің ақыл санамыздың, парасатымыздың саңлаулары, мынау санамыздың саңлаулары жабылады. Қарсы жақтың да естігенде жаңағы олардың да бүткіл түйсіктері жабылады. Мысалы мен ойлаймын, бұл табиғатпен түсіндіруге болады. Қыста мысалы қақарлы суық қыста мысалы бүткіл жер қатып қалады, ешқандай жай қалып гүлдеспейді, былай қарасаңыз. Ал жайдар жаз келген кезде, көктем келген кезде, жылылық келген кезде әшейін құлпырып әдемі болып шыға келеді, жеміс беріп. Сондықтан мынау ашулы болсаңыз, демек жемісті болмайды, гүл өспейді, отбасын құлпырмайды, қатып қалды дейсіз ғой, сіресіп қалады да қыс сияқты. Сондықтан ашулы қаһарлы болып қыс сияқты суық сөздер сөйлемеу керек. Сол кезде ғана мысалы егер сіз бақытты болғыңыз келсе, егер маңайыңыз гүлдеп тұрғыз, отбасыңыз жаңа жай қалып тұрсын десеңіз, бір қуаныштан қызыққа толы болсын десеңіз, онда сіз қыс сияқты қаһарлы болмауыңыз керек, жаз сияқты жайдар болыңыз керек. Бәрекелді. Әлгі білмегенді кешіре алмасаң білгендігің қайда дегендей ғой. Енді әрине ол біліп тұрса шынымен де ол ашуланбауға тырысу керек. Бізге тағы бір хабарласқан телекөрерменіміз бар, қабылдап жіберейік. Ассалаумағалейкум, эфирде сіз тыңдап тұрмыз. Маңғыстау облысы Баянды елді мекенінен хабарлап отырмын. Бәрекелді. Мына жақында осы өзім куә болдым, құрдасымыздың баласы үйленді. Сол құда түсіп жаңа бәрі жоралғысын жасады ғой. Енді мінекей менің бір көңілімнің толған жері жаңағы балдарға, кешегі балдар ғой енді мына егемендіктен кейін туылып жатқан. Жаңағы пригласительныйға суретке түседі ғой қазір жастар шақыруға. Сол балдар ана қыз бала да ана ер бала да қой басынан жаңағы болса да тазадан адалдан бастайық деп қол ұстасуға да болмайды ғой деп содан бұрын бірінші некесін қиып содан кейін барып суретке түсіп содан кейін жаңағы басқа нелерді жасап жатыр да. Міне осындайдан бастаса сол балдардың өзінің сондай бір түсінігіне сондай бір разы болдым да. Мүмкін осындай бір тәрбие жаңағы сағаттар жүргізіп жаңағы сөйту керек шығар жаңағы балдарға. Бәрекелді. Балдарға мен сіздікі сол ұсыныс жаңалық болды ғой. Тағы бір сұрағымыз бар екен, қабылдап жіберейік. Ассалаумағалейкум, эфирде сіз тыңдап тұрмыз. Әйелімен ажырасып кеткен соң көзіме шөп салған, соны тесіп қойып ажырасып кеткен едім. Оны қайтадан қосылуға бола ма болмай ма, соны кешірім беріп бір рет алып келіп едім Шымкенттен Алматы. Өзім Алматыда жұмыс жасаймын. Может арамызда жұмысым алыста болған екен, содан арамыз суып кетті ма? Дұрыс, керемет сұраған. Енді ауыр сұрақ. Бұны алдымен болды болмады оны да дәлелденуі керек. Одан кейін
Күмән үшін неге барып алмайды дейсің? Иә, кейде күмәнданатты дәлелденбеген нәрсемен де ажырасып кетіп жатады. Одан кейін араға талақ түсті ме, түспеді ме, бұның бәрін толыққанды білу үшін екі тарап діни басқармада пәтуа бөлімі бар. Сол жерге бару керек. Мына жақта тұрып, бір жақты тыңдап пәтуа бере салу бұл дұрыс емес. Иә, сол үшін. Алла жеңілдігін берсін бауырымызға. Бәрекелді. Жаңа айтып отырмыз ғой, отбасының арасын суып кетті, ашу басқа бәрін түбегейлі. Мынандай себептер де бар екен да, Ұрген. Алғашында бәрі жақсы болып көрінеді, жүріп жүрген кезде деген сияқты сөздер айтылады ғой бізде жаңағы. Бәрі жақсы болып көрінетін сияқты болады. Бірақ адам енді қонақтар кетіп қалғаннан кейін бір өзіміз бір шай ішейікші дегендей бір үйге келгеннен кейін босаңсиды ғой, көрдіңіз ба? Кеше бір ұстазыңыз айт сөзін естіп қалдым ба? Сен егер ерлі зайыптылар бір-біріңе махаббатың сақталсын десең, сендер үйленгенге дейінгі жаңағы баптарыңызды жасаңыздар дейді бір-біріңізге. Әйел мысалы ер үшін сәнденуі, әтірленуі, ер әйел үшін бағанағы шашын тарауы деген сияқты, үстін әсемдеуі деген сияқты, әтірі оның бәрі сақталып тұрса, махаббат та ары қарата ұзағынан болады екен. Жаңа ол кісі дұрыс айтып отқан сияқты, жаңағы арадағы ұзақтық жұмыстың несі бар, оның бәрі де тікелей әсер ететін сияқты әрине. Сондықтан да осы нәрсені қатты мән беру керек. Иә, шынында да бұл керек нәрсе. Себебі жер бетіндегі Алланың ең ұнайтын, Аллаға ұнайтын махаббат ананың балаға емес, ерлі зайыптың бір-біріне деген махаббат екен. Жер бетіндегі бір кез келген екі нәрсе бір-біріне деген махаббаты болса, ол ерлі зайыптың. Шайтан сол үшін де ерлі зайып ұрсатын болса қатты қуанады екен. Тағына отырғызып, тәжін кигізеді екен. Сол жаңа соны істетіп келген шайтан өзінің жаңағы әскеріне. Не үшін? Себебі одан екі жақ ұрсады. Одан кейін Алланың адал еткен нәрселерінің ішіндегі ұнамсызы, Аллаға ұнамайтын ол талақ болатын болса, бұл ажырастыру, ұрыстыру, бір-бірін керістіру шайтанға өте ұнамды амал екен. Себебі Аллаға ұнамайтын амал болғандықтан. Мынаны қараңызшы енді. Қажылықтың өзі үлкен құлшылық, иә, малыңмен тәніңмен жасайтын намаз, ораза, зекет бір жақты болса бұл екеуің. Сол жерде Алла тағала бізді неден тыйым салады? Тартысып таласпаңдар дейді. Сондай үлкен құлшылықта да шайтан соған әрекет жасайды. Енді сол үшін де өмірде бұл жағы нәрсе тартысып таласу енді болмайды емес, болады ғой, бірақ сол кезде жаңағы айтқан нәрселерді қолдану керек. Шынында да басында қалай едік. Көптеген отбасылар сөйтіп сақталып қалған. Мысалы талағын беремін десе, маған 20 күн берші, немесе 40 күн берші, 40 күнде менің айтқанымды істеші. Не істейміз? Пәлен жерге апару, сол үйленгенге дейін жерлеріне барып, қайтадан есіне түсіп, отбасылар сақталып қалды. Бұл пайғамбарымыз тіпті бір көрмей үйленіп жатқан сахабаға айтады ғой, барып көр. Көру махаббат болмаса ол болмайды. Сезім деген нәрсе ол арада міндетті түрде болу керек. Оны сақтау үшін жаңағы сіз айтып кеткен дүниелер ол қажет. Тамаша. Енді бір ғұламаның керемет сөзі бар екен. Мына еркектерге байланысты келесі сұрақ өзіңізге келіп қалған еді. Мына еркектерге дейді, мен бір күнә істеп қойсам, соны көлігім мен әйелімнің қылықтарынан байқаймын дейді. Күнә істеп қойсам, әйелім мен көлігімнің қылықтарынан байқалады сол дейді өзімнің. Осыған орай жалпы еркектің тарапынан кететін қателіктерге тоқталып, соны тізбектей өтсеңіз. Мысалы, ер адам қандай қателіктер жіберуі мүмкін? Қазір қандай қателіктер жіберіп жатыр біздің қоғамда? Иә, шынында да кітаптарда келеді. Тіпті бір әйел, үйінен шықпайтын әйел, күйеуіне айтқан екен жаңағы, сыртта бір қисықылық жасадыңыз ба? Неге? 20 жылдан бері келіп сүт сатып жүрген кісі бүгін маған жаңағы қисықылық танытып қалды. Сіз бір қателік жіберген жоқсыз ба деп, сонда күйеуі мойындаған. Сол үшін де ер адамның қисықылығы ол міндетті түрде. Енді көлік деген мен жаңа естіп отырмын, шынында да иә, ол да әсер етуі әбден мүмкін. Жарына әсер етпей қоймайды. Бүгінгі таңда әсіресе мынау ұялы телефондағы жаңа парақшаларымыз, көптеген семьяларды білем, отбасыларды ажырасып кете жаздады. Көре алмайтындар жаңағы қыздың кейпінде күйеуіне жазады, еркек адам елең ете қалады, дереу оған жауап береді, әйеліне көрсетеді, міне көрдің ба, маған жауап берді. Бұл бүгінгі таңдағы шайтанға жұмыс өте жеңілденіп қалды. Мынау интернет желісі ашылып, жақсылығы да көп. Өзі адамның ойлап тапқан нәрсесінде екі жағы да болады ғой, болмайды емес. Зияны көбірек. Біздің міндетіміз соның жақсы жағын пайдалануымыз керек. Бірақ соның зияны бүгінгі таңда көптеген отбасыларды
Алла Таала Құран-ы Кәрімде аңдымаңдар, тыңшылық жасамаңдар, жаман ойға бармаңдар деп жатады. Соның бәрі бүгінгі таңда осы арқылы болып жатыр. Алла сақтасын. Осын содан барынша ер адам. Енді мынандай мәселе бар да, әйел тарапынан болатын кемшіліктер болады. Әйел тарапынан болатын. Енді жаңа еркектігін айтып отырмыз ғой, әлеуметтік желі бар, басқа бар. Қазіргі негізгі кемшілігі сол еркектерге бөтен әйелге лайк басады деген сияқты арты сөйлескісі келеді. Бөтен әйел саған лайық басқаннан кейін бір кіріп көрейін, қарайын, сұрайын сасын деуі мүмкін мысалға да, ары қарата кете береді ғой. Шайтан бір іліп алса, ары қарата ол кете береді ғой. Енді әйелдер тарапынан болатын кемшіліктер мен қателіктер болады. Соған да бір ақыл кеңесіңіз айтып өтсеңіз, қандай кемшіліктер бар, қалай алдын аламыз дегендей. Бұл жерде мен ойлаймын да, бұл кемшілік ерде де болады, әйелде де болады. Жалпы енді әйел заты нәзік қой. Олар сезімтал болады. Олар жаңағы кейбір қателікті тіпті кемшіліктерді еркелеп те жасайды да. Бір еркелеген өзінің орнын жаңағы ер адамның алдындағы өзінің бір несін көтергісі келеді. Сөйтіп те жаңағы ол кездегі ер адамның көңіл күйі қандай болады мысалы. Соған қарау керек дейсіз ба? Мысалы аш кісі ұрысқақ, ауыр кісі тырысқақ дейді мысалы. Оның қоғамда жаңағы жұмыстан келді, не басқа сапардан келді, ол кезде жаңағы оның көңіл күйі қандай мысалы. Оның түрлі қарым қатынастары бар қоғамда, ол енді бір сол отбасы үшін жолға сапарға шығып жүрген адам болғандық үшін мысалы түрлі түрлі нелерге жолығады. Оның да өз ойы болады. Сол кездерде жаңағы әрине ол шаршап келмеген жағдайда көтеруге тиісті әйелдің жаңағы бір еркелігін, назын көтере алмай қалуы мүмкін. Мысалы. Сонда енді ол былай есептен әйелдердің ол несі кемшілік емес енді. Бірақ сол кішкентай нәрсенің өзі түсінбестік әкеледі адамдардың арасында. Сосын әйелдер мысалы дүниеге деген бір іңкәрлығы басым болса мысалы. Дүниеге деген кейде сондай көріністер болып жатады. Ер адамдар көп нәрсеге қызықпауы мүмкін, әйел адамдар қызығады. Белгілі нәрсе болады. Қызығады. Енді бәрі әйел деп айта алмаймын, бірақ сондай не бар өзі. Өйткені әйелдер сезімнің жаңағы ненің адамы ғой, әдемілікті жақсы көреді. Сол кездерде отбасылық жағдай, экономикалық жағдай мысалы. Сәл әл-ауқаты нашар болса. Әл-ауқаты нашар болған жағдайда ер адам ол әйелге жасамайын демейді. Әйелге ол барын жасағанды қалайды негізі ер адамның барлығы. Ол сөйтіп әйеліне жасап, өзі азамат сезініп өзін бір керемет көріп, бүйтіп жүргенді қалайды. Бірақ сол кезде оны жасай алмай ішінен, оны жасай алмаса да қынжылып жүрген кезінде ол әйелдің кішкене ғана сөзі оның намысына тиеді мысалы. Сондықтан енді әйел адамдар жалпы барлап қарап жаңағы несін білсе өзі. Өзі айтатын уақыты болады ғой, әлгі шай ішіп отырып, шекесі шіпсіген кезде дегендей ғой. Баласын құшып отырып деген сияқты. Содан кейін барып келеді ғой өзінің уақыты. Бәрекелді. Бізге екі бірдей хабарласқан телекөрерменіміз бар екен, қабылдап жіберейік. Ассалаумағалейкум, тыңдап тұрмыз. Армысыздар? Алло. Саламатсыз ба, айта беріңіз. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Мен Кентау қаласынан хабарластырым сіздерге. Сіздерге қоятын сұрағым мынандай еді, менің жаңағы балаларымның әкесімен 20 жыл бірге тұрдым, және осы балаларымның әкесі 20 жыл бірге тұрғаннан кейін басқа әйелге үйленіп кетті. Бұл жерде жаңағы 5 балалы еркектің отбасын бөтен әйел бұзып тұр. Сол мен балаларымның қасында емесін, балаларымды әкесі өзіне қалдырды. Енді мен сіздерге қоятын сұрағым, сол балаларымды тіпті көре де алмаймын. Осы балаларымды көріп тұруға және жаңағы отбасын қайта балаларым үшін қайта қосуға қандай мүмкіндік бар? Түсініп тұрмын. Иә. Әлгі. Иә.
жаны жылап тұр ғой енді. Енді сот қалай шешім қабылдады, не үшін ар жақта қалды, ол бізге беймәлім ғой. Дәуіт пайғамбарға екі періштені Құдай сынақ қып жіберген екен. Бірін тыңдап дереу үкім айта саған кезде, бұның Құдайдан жіберілген сынақ екенін біліп дереу сәждеге кетіп, Құдайдан кешірім сұраған екен. Сол үшін ондай жағдайда бір жақты тыңдап үкім шығарудан аулақпыз. Бірақ енді Құдай қамын жесін, Алла жеңілдігін берсін. Уақыт сәт келіп, балдарымен қауышып, Құдай қаласа алдағы өмірі жақсы болып кетуін тілектеспіз. Бәрекелді, амин. Тамаша екен. Әлгі қазақтымнан да керемет сөздер бар екен. Әйел аттың ерінен биік, өзінің ерінен аласа болу керек дейді. Жақсы әйел өзінің күйеуін патша етеді. Сөйтіп патшаның әйелі болып өмір сүреді, жаман әйел өзінің күйеуін құл етіп, құлдың әйелі болып өмір сүреді дейді. Енді осы жерден мынандай сұрақ туады. Ілгеріде би шешендер бірақ әшейін бірақ сөзбен екі елдің немесе рудың ортасына бітім жасаған кездері бар екен. Болған екен да енді. Сондықтан да енді Мұратханаға бұл жерде мынандай мәселе ғой. Кейде осы ұрыс жанжал, ұрыс керістер ағайын туысқандардың арасында болады. Ол ағайын туысқандардың арасында болған нәрсе екі ерлі зайыптылардың арасында да әсер етеді. Енді осындай сөздің қадірі жоғалған біздің уақытта, осындай қоғамда қайтып бітімге шақырамыз. Осы ерлі зайыптыларды ғана емес, мына ағайын туысқандарды да қалай бітімге шақырамыз? Не істесек болады деген жанайғай ғой енді. Иә, ол енді жалпы мынау өмір болғасы бәрі болады. Бағанада басынан келсек, мысалы жаңағы қыз жігіт кезінде ренжіспейді, отбасылы болғасын ренжіспейді дейді. Мысалы жолдасыңды сынау үшін сапарға шық дейді ғой. Жаңағы отбасылы болған кезде ренжістің басталатыны олар өмірдің сапарына шықты бірге. Бұрын екі бөлек тұрған еді олар. Бір біріне жақыннан біле бастаған кезде олар жаңағы мінезіндегі, тәрбиесіндегі, өзінің жаңағы рухани неге құндылыққа, заттық құндылықтары дүниеге деген көзқарастардағы қайшылықтардан мысалы ұрыс керістер шығып жатады. Соның тұсында туыс туған арасында да сондай болады. Сондықтан енді бұл жерде ұрыс керістің бәрінің алдын алу үшін қанағат керек. Бұл қанағат деген нәрсе осы дүниені сақтап тұр. Сосын кейін тағы бір дүниені сақтап тұрған нәрсе әдеп. Әдебі бар, әр нәрсенің әдебі бар деп ойлаймыз біз. Қанағат пен әдепті сақтасақ бәрі дұрыс болады. Ал қанағат бізді жаңағы әр түрлі өзіміздің қолымыз жетпейтін нәрселерге қызығудан сақтайды мысалы. Бізді қолымыз жетпейтін нәрсеге ағайын туысты көре алмаудан сақтайды дейсіз ғой. Қолымыз жетпейтін нәрселерге құлаш ұрып, енді біреудегі бар нәрсені көре алмай, оны қызғанып, ол маған менде неге болмады деп оған өзіміздің жанымызды жаралап, жаңағы көңіл күйімізді түсіріп, жаңағы туыс туған арасындағы махаббатқа сызат түсетін әңгімелер айтылатын мысалы. Сондықтан осының барлығын болдырмау үшін бір қанағат сезімін орнықтыру керек адам баласы жүрегінде. Сосын жаңағы әдеп, сөз сөйлеудің әдебі бар мысалы, пікір айтудың, адамдармен пікірлесудің әдебі бар. Сол сияқты көптеген адами сезімдерді жетілдіру керек деп ойлаймын. Құндылықтарды. Адами рухани сезімдерді. Қонаев атамыздың бір тойда айтқан жақсы тілегі бар екен. Әлі күнге дейін ел жұрттың аузында келінге қарап тұрып, бақытты болам деп емес, осы отбасына, осы әулетті бақытты қылам деп келсен деп. Енді ол бақытты Құдайдың қолында ғой, бірақ жаңағы бүгінгі таңда азаматтық неке деген тағы бір нәрсе шықты, көрейін деп. Өзі олай басталмау керек. Мен бақытты қолымнан келгенше бақытты жасауға тырысам деп. Менің бір Орынкүл деген әпкеміз бен Жолдасбек деген жездеміз бар. Екеуі үйленген кезде мынадай бір келісім жасаған екен. Ұрыссақ, мынау жатын бөлмеден шықпасын сыртқа деп. Қонақ келіп қалса да білдірмейді екен. Тамаша. Қартайғанша солай өтті. Тіпті балашағаларды білмейді солардың бір ұрысқанын. Енді қартты қазір қартайды ғой, бірақ ұрысып қалады енді ара-арасында, бірақ сол нәрсе ұстады. Сол секілді үйленген кезде сондай бір алдына мақсат қою керек. Қазір жастар жоқ. Қарайым, жағдайым жасай ма, жасамай ма? Оның үстіне ар жақтан сыбырлайтындары көп, ақылшылар көп. Сол үшін үйленген кезде бір жақсы мақсат қою керек. Есеп жүрмеу керек қой, есеп дұрыс. Ілгергі ерлі зайыптылардың ашуы бір шай ішкеннен кейін тарқайды дейді ғой ілгерілерді. Сол бір шай ішіп ай, кейін бір шай құй дейді, сонымен бәрі тарқап кетеді деген сияқты ғой. Бәрекелді, бізге тағы бір хабарласқан телекөрерменіміз бар екен, қабылдап жіберейікші. Саламатсыз ба?
Саламатсыз ба, эфирдесиз. Кайдан кабарластыңыз? Ассалому алейкум. Бул Астана қаласынан менде мындай бир сурагым бар еді. Отбасыда анам, мен және келіншегім бала шағам мен тұрамыз. Әкем жоқ. Енді мындай анам мен менің келіншегім қиыспайды. Келіншегім мен кетейін десем анам жалғыз, бөлек шағын десем анам мен қалайын десем отбасынан айырылмақшымыз. Жаңағы сотқа бермекші, ажырасу деген мәселелер бар. Осы мәселелерде қандай маған бір ақыл кеңес бере алады екенсіздер? Бәрекелді, тамаша сұрақ қой екен. Ойбай, бір ғалымның тура осылай өмірі осылай болған екен. Анасы енді әртүрлі болады ғой, енді баласын қызғанады, келте ойлап кейде. Тіпті көріп тұр, әйелін кінәлі болса да, әйелін ұрысқан сетіп, айқайлап тұрып бөлмеге алып кіріп кетіп, әйеліне ақырын түсіндіреді екен. Ар жақта анасы да мәз болып қалады екен, бала менің айтқанымды тыңдады дегендей қып, сөйтіп шешім тапқан екен. Сол үшін де анаңыздың көңілін қалдырмаңыз, анаңыздың жанында болуыңыз міндетіңіз, және бала шағаны бұл да сіздің жауапкершілігіңізде. Сол үшін арадан барынша шығар жол табуға тырысыңыз. Адам ізденсе, Құранда Аллах тағала уәде етеді. Оман йеттақиллаһа яжаллаһу махраджан. Адам Құдайдан қорықты ма шынайы? Сіз істеріңізде барынша Құдайдан қорқып, ізгілікке қарай жүре бастасаңыз, Құдай сізге есік ашады. Шығар жол тауып береді дейді Алла. Сол үшін де барынша тақуалыққа бел буыңыз, бауырым. Алла тағала сізге шығар жол тауып береді. Ойламаған жерден ризық береді дейді. Ризық деген тек дүние емес. Ризық деген өмірге келгеннен бастап өткенше қажеттілігің барлығы. Алла тағала ойламаған жерден шешіп береді. Сосынген бір нәрсе бар бұл жерде. Осындай жаңағы отбасында осындай жағдайлар болып жатады. Сол кезде біз көбінде жаңағы енді әрине әке шеше ол орны бөлек. Дей тұрғанмен кейде әке шешенің үлкендігі, өзінің жаңағы орны, отбасындағы несі бойынша артық пікірлерде болатын жағдайлар болады жалпы. Сол кездерде мысалы біз қарсы тарапта ол менің әке шешем ғой деп, мысалы кейде үлкендер де қателеседі. Ол бұл дүниеде қателеспейтін адам жоқ қой. Ол жаңағы дұрыс болып тұрса да, мысалы келінікі дұрыс болып тұрса да, енді жаңағы әке шешенің сөзін сөйлеп бұл жақтан бөлде елемей, оны күйдіруге болмайды деп ойлаймын өз басым. Мына жерде қарсы шығудың керегі жоқ. Жалпы жаңағы ер адам дұрыс таразылай білу керек. Сосын кейін шешесіне де, мысалы жаңа келіншегіне де екі бөлек жерде әділ, мысалы мынау өзі жаңағы ауырсынақ енді. Иә, әділ бір несін айту керек, түсіндіру керек деп ойлаймын. Өйткені біреуінің сөзін сөйлеуменен бұл нәрсе шешілмейді, өйткені ұлғайып кетеді деп ойлаймын. Әлгі мынандай сөз бар екен ғой, шапалақ ол бір алақаннан шықпайды дейді да. Енді кінә үш жақта да бар бұл жерде. Еркектің де кінәсі бар, қыздың да, және ана енесінің. Өйткені ене қалай ене болуды білмей жатқан өтірік емес қазір. Ене болуды білмей жатыр, қалай ене ретінде келінге қарым қатынас жасауды. Немесе мына жақта күйеу қалай екеуінің арасын жарастыруды білмей жатыр. Жалпы бұл енді келін емес енді. Көрдіңіз ба, келін өзінің орнын біле алмай жатыр, мысалға қарасаңыз. Мысалға ғана керемет сөз бар ғой, шыны ыдысты бір біріне ұрсаң дейді, екеуі де сынады дейді. Егер жастыққа ұрсаң, екеуі де аман қалады дейді. Біреу жастық бола білу керек. Енді бұл оқиғада келін жастық бола білу керек. Әлгі сөз бастау оңай ма, қол бастау оңай деп Досбол шешенің сөзінде біреу айтты ғой, келін болу оңай ма, ана болу оңай ма, әйел болу оңай ма деген кезде, әйел болу деген ол еркектің көңілін табуды әйелдің қолынан келеді депті. Жаңағы не болу, ана болу да оңай, әрі ана тіпті хайуанда да өзінің баласына мейірім төгіп тұрады. Ең қиыны келін болу, өйткені бәріне жағу керек та ол. Әй, әйеліне ақша беріп қойып жайлап, ей, мен өзім тапқан ақшам еді, мама сізге бір сыйлық алып едім, мамаға сен атынан сыйлық бер деп қайта қайта соны жасап тұратын болса, кез келген ана деген соған жүрмей қоймайды екен ғой. Мысалға қарасаңыз, бір келін айтты, мен депті бір нәрсені түсіндім депті. Мен ең басты қателігім үйде бір нәрсені айтқан кезде мен бөтен адам айтқандай қабылдай деген дейді. Осы сөзді менің өзімнің туған шешем айтқан дейді, енемнің айтқан сөзін дейді. Туған шешем айтқан кезде мен қандай реакция танытар едім деп ойлап едім, барлық мәселе шешілді. Анау әлгі шыбыншақты сөз емес екен дейді. Мен үшін ол апат болып тұрған сөз.
Көрдіңіз ба ар жағында қандай мәселе туындап отыр? Өз менін қойып жаңағы тұтас сіңісіп кету керек қой. Жапондарда бар ғой. Енемді ұлап өлтірейінші деп келген кезінде жақсы дәрі жасап берем, бірақ жақсы көретін тамағына салып беріп отыр деп. 20 күн бойы, бір ай бойы. Енесін сұрайды екен, қандай тамақ жақсы көресің, мынандай соған салып бере береді екен, бере бір айдан кейін аған келіп, анамды өлтірмеймін. Жақсылық жасай бергенде ой ене де жібейді ғой. Жақсы көріп қойған. Сөйтсе мен саған жай әшейін нәрсе беріп отырдым, ұлаған жоқпын деп. Сөйтіп шешін тапқан екен. Бәрекелді, тамаша. Енді ораке сұрақ сізге келіп қалған едім. Мына Серікқали ағамыздың керемет өлеңі бар екен. Кешірсін десең, сен Алла кешіре білген өзгені дейді. Сонда Құдайдың мейірімін әліні үшін адамдарға мейірім танып кешір деген сөз ғой. Осы кешірімді болудың артықшылығын айтыңыз. Енді негізгі кешірім Алланың кешірімі ғой. Негіз кешірім. Сол Алланың кешірімін алғыс келмей ма дейді аятта Алла Тағала. Алғың келмей ма дейді. Әрине Алланың кешірімін алғымыз келеміз. Бәріміз кешірім Құдайдың мейіріміне бөлену. Олай болса сен де кешір. Олай болса сен де кешір. Ирхаму ман фил арди йархамкум ман фис сама. Әй, жер бетіндегілерге кешірімді бола білсең, аспан иелері саған кешірім жасайды дейді. Бәрекелді. Басқаны кешіре білдің ба? Алла Тағала сен жағы менен асқан мейірімді, менен асқан кешірім деп тұрсың ба? Менен асамайсың дейді екен. Өзінің кешірімдігін көрсетеді екен саған. Ай, бәрекелді. Сол үшін де ана бір жомарт айтады ғой, Алла мен жарыстым, мен де бердім, ол да бере берді. Мен сол үшін Құдайдың кешірімін алғың келсе, кешіре біл. Бірақ енді айта кететін нәрсе бар, пайғамбарымыздың айтатыны бар. Мүлдем ашуланбайтын ой ешек секілді дейді. Ашулану керек дінің үшін, қарындасың, ары, намыс, жаныңды, малыңды қорғау, күнә, ашуланатын орын бар. Енді осы жерде пайғамбарымыз айтады. Ең жақсы адам кеш ашуланып, тез қайтатын адам дейді. Ең жаман адам тез ашуланып, кеш қайтатын адам дейді. Мұратхан аға, мынандай мәселе бар екен. Көп жағдайларды қараймыз, осымен сөзімізді түйіндейтін шығармыз. Мынандай жағдайлар бар. Көп ажырасуға алып келетін соңғы статистикаға сүйенсек, алғашқы 3 жылдың ішінде ажырасады екен көбісі. Алғашқы 3 жыл. Сөйтсек, сол 3 жылда шыдағандар ары қарата отбасы болып кетеді екен да, оған шыдамағандар 3 жылға дейін кетеді екен. Енді сөйтсек, негізі сол әлгі ана балалардың переходной возраст сияқты бір уақыт болады деген отбасында. Алғашқы үйткені түсінісетін енді адамдар. Үйткені адамдар енді сіз ойлаңызшы, жаңадан келген қыз ол анаяққа сіңу керек. Бір жыл сіз есік көрсетпеу деген қазақтың күйеу балаға есік көрсетпеуі де соған туса керек, анау анаяққа сіңіп кетсін деп. Тастай батып судай сің деген сөздің мағынасы қандай аға? Оның кейін алғаш түскен келінге, мысалы алғаш түсті, осы алғашқы уақыт жігіттің де келіннің де алғаш осы 3 жылға дейінгі уақытта үшеуін бір аялап бір қарым-қатынас жасауымыз керек. Осыған қандай қарым-қатынас жасаймыз бізде? Біздің тарапымыздан қандай мәміле жасауымыз керек ол кісілерге? 3 жыл оңай уақыт емес. Сол 3 жылда жаңағы әр мысалы ол қыздың өз отбасы болды мысалы. Енді мынау жар болып келгенге дейін жігіт өз бөлек отбасыда тәрбиеленді. Жаңағы бағана басында да айтып жатырмыз, әрбіреу әртүрлі көзқараспен, әртүрлі экономикалық жағдаймен тәрбие көріп келіп отыр. Енді шыны керек қой, жаңағы бір қорған жисаң да кірпіштерді бірден қоя салған кезде бірінің үстіне бірі дәл келе кетпейді ғой. Сондықтан жаңағы адамдар уақыт оларды жаңағы үйлестіреді. Олардың бір бірінің артығын кемін түсініп, бір біріне ыңғайласып жаңағы сол үш уақытта бір түсіністік қалыптасады. Енді жалпы бұл түсіністік, мен ойлаймын, адамның санасына байланысты. Ол бір мезгілмен өлшеуге келмейді деп ойлаймын. Ол жаңағы ақылды болса, парасатты болса, кішіпейіл болса, қанағатты болса, жаңағы адами өзінің ізгі сезімдері, ізгі қасиеттері берік болатын болса, олар міндетті түрде арғай бұзылмай жүріп кетеді. Жүріп кетеді дейсіз. Иә. Ал егер ол жағында кемшін тұстар болса енді үнемі шығып отырады. Деген бір жағы кешіргенде бір жағы соны кешіре береді екен деп ойлай беретін жағдайлар да болады да. Кешіре береді екен. Кешірімшілдігін пайдаланып. Менің бір нем бар, фасапалы ойым бар, сонда жаңа кешірімшіл адамның киесіне жолықпа деп деген сөз бар да менде. Сонда жаңағы кешірімшілдіктің өзінде бір зияндары бар дейсіз. Орнымен болмаса. Иә, орнымен болу керек, бірақ сол кешірімшілдікті, қанша кешірімшілдігін көрсе, адам ойлану керек те, сосын
соншылық қадірлеп қасиеттеу керек ол адамды. Кешіре білген адамды. Өйткені оның дәрежесі жоғары. Кешіре білген қасиетті білмейді дейсіз ба? Бәрекелді. Енді Оралхан мырза, соңғы сөзіңізді айтып түйіндесеңіз, өйткені шынымен де дәл қазір осы ажырассақ па деп отқан адамдар болуы мүмкін. Мысалға, соңғы сөзіңізді айтып түйіндеңіз, бізде өте аз уақыт қалды. Сабыр, шыдамдылық. Жаңа сіз айтқандай, бірі төмен түсе білсе, өтіп кетеді. Шамалы өтті ма, оған дейінгі олардың көрген қызықтары бар, солар келеді, басым болады. Сол үшін мен айтарым, жаңағыдай әдемі айтып кеттіңіз, біреу төмен кете салу керек, ал төменді Құдай Тағала өзі Құранда белгілеп қойды, бір саты жоғарыда еркектерді. Әйел адам шамалы қоя салса, еркек кейін келіп, ай, мен енді болды ғой деп іштей өзі намысшыл ғой, енді білдіргісі келмейді, бірақ әйтеуір кафе қалып барады, үйтеді бүйтеді, кейін өзінің айыбын өзі жуып шығарып жатады. Сол үшін дәл қазір болып жатқан болса да, алдағы да қай уақытта болса да шамалы сабыр етсін. Мейлінше әйел адам шамалы түсе салса, ары қарай отбасы бұзылмайды. Барлығына берекет, тыныштық, жақсылық тілеймін. Бәрекелді, тамаша. Рахмет сіздерге студиямызға келгеніңізге, өте тамаша эфир болды. Бірақ бұл одан да әлі көп сұрақтарымыз талқыланбай қалды. Дегенмен сөз соңында айтарымыз, әлгі пайғамбарымыз сол сұрамның керемет хадисі бар екен. Мына үйге кірген кезде айтатын дұға бар екен. Бисмиллахи валлахи бисмиллахи хараджин ва инна аля раббина тавакал деді. Кімде кім Алланың атымен кірдік, Алланың атымен шықтық және Аллаға тәуекел еттік деп айтса, тамақты бисмилля деп жесе, ол үйге шайтандар айтады дейді. Бүгін бізге қонатын жер жоқ, шетін тамақ жоқ дейді. Кімнің үйінде енді осы дұғаны айтпаса, шайтандар бүгін қонатын жер бар, шетін тамақ бар дейді. Кімнің үйіне шайтан қонатын болса, ол үйде ойран жасайды екен. Әйелін күйеуіне, күйеуін әйелін айдап салып, енесін ана бір сөзі бір ана келінің сөзі жаман естілетін болып, артында айқай шу қаласып кетеді. Сол үшін мен әрбір отбасына кеңес берер едім. Алланың елшісінен болған осы бір кішкентай ғана дұғаны мұсылман қорғанынан тауып алып, кәдімгі үйге кіргендегі дұға деп соны айтса, шайтандар сол үйде түнемесе сол күні. Қаншама бағана басында айттыңыз өзіңіз, негізгі түбір шайтанға тіреледі деп. Тура сол сияқты жаңа шайтанның алдын алатын болса, көп отбасында береке бірлік болар ма еді деп ойлаймын. Рахмет сіздерге. Ұрыс керістен аман болайық ағайын.